Бүгін дүниежүзілік спидке қарсы күрес күні. Осыған орай қан тапсыр өмір сыйла әлеуметтік акциясы ұйымдастырылып, оған республика партиясы ұйытқы болды. Акцияға мәжіліс депутаттары мен еріктілерді қосқанда бас аяғы 50-ден астам адам қатысты. Бұдан бөлек шараны партияның аймақтардағы филиалдарды өткізіп жатыр. Олар донация алдында қан мен қан компоненттерін донорлыққа қарсы көрсетілімдерді болдырмау үшін алдын ала тексеруден өтті. Партия мүшесі Жанат Райымбеков 20 жылдан бері қан тапсыратынын айтты. Қан тапсыру арқылы біз қаншама адамның өмірін сақтап қаламыз. Бұл ең құнды сыйлық, ол өмір сыйлау. Бүгін мысалы бұндай қызық жағдай, Алмас деген жігіт тапсырып жатыр қан. Оның өте сирек кездесетін қан группасы екен, 4-ші топтағы. Сондықтан ол керек, бүгін да бір операция жатқан кісіге сол қан тапсыру керек.